Бүгінгі сабақта біз сіздермен цена және скидканы қай жерден жасауға болатындығы туралы үйренетін боламыз. Жалпы бізде приложениеда VB партнеры деген приложениеміз бар. Осы жерден сіздер кіріп, қазір мен сіздерге авторизация қалай жасау керек, соны VB партнеры деген приложениені өздеріңізге сохранить етіп алыңыздар. Және Wildberries-дің приложениесін тоже сохранить етіп алсаңыздар болады. Қараңыздар достар, мына жерде менің Wildberries-дің өзінің товар сатып алатын сайтында, осы жерде мен полный өзім регистрация жасап, номермен тіркеліп алғанмын. Сіздер де осы жерге бір жібергеннен бұл жерге код келмейді, 2-3 рет жіберіп, солай кіріп алыңыздар. Содан кейін барып, осы жерге кіргеннен кейін, VB партнеры деген жерге кіріп, осы жерден войти дегенді басып, өз номеріңізді жазасыздар. Қараңыз, код отправлен в личный кабинет пользователя мобильного приложения магазина. Міне, бұл Wildberries-дің мына приложениясы. Осы жерде маған уже колокольчикті бассам, уведомление келді. 384 948. 384 948. Міне, көрдіңіздер ғой, сразу менің ипыма кірді. Осылай егер приложение арқылы тіркелетін болсаңыздар, осылай тез кіреді сіздердің приложенияларыңызға. Мына жерден ешқашанда шықпайсыздар. Бұл жерде сізде бір рет тіркеліп алсаңыз, бір рет кіріп алсаңыз, дәл осылай личный кабинетіңіз көрініп тұратын болады. Енді VB партнерға кірдім. Осы жерден полный менің личный кабинетім көрініп тұрады. Бұл жерден сіз товарды сала алмайсыз, товарды заказ түссе қабылдай аласыз, және де оны отзывтармен жұмыс жасай аласыз. Сонымен қатар цена мен скидканы қою үшін осы приложениені қолдануларыңызға болады. Цена мен скидканы қою үшін цена скидки деген мына жерде үйден кейін 3-ші орналасқан. Осыған басамын. Қазір менің товарларым осы жерден шығатын болады. Және де біз сол арқылы өзіміздің товарларымыздың бағасын қоя аламыз. Иногда осындай ошибкалар болады, сондықтан да онда тұрған еш нәрсе жоқ. Қайтадан кіріп көрейік. Міне достар, мендегі товарлардың ценалары барлығы енді шықты. Енді осы жерден мен давайте сіздерге кез келген бір товарға кіріп көрсете салайын. Мысалы, мына товарға бір 10% скидка қосамын мен. Бағанағы біз хаги-ваги әлі шыққан жоқ. Бұл жерге неге? Себебі ол товарды салғаннан кейін біз қазір ғана товарды жүктедік. Сондықтан ол где-то бір 4-5 сағаттың ішінде шығады осы жерге, скидка деген жерге. Сондықтан мен бір бар товарға 10% скидка берейін деп жатырмын. 10% скидканы бастым. Және осы жерден установить скидку дегені басып, осылай қоятын боламыз. Ал бағанағы хаги-вагиға скидканы мен 50% қоямын деп есептеп жасадым, потому что мен оған 2 есе артық бағаны жазған болатынмын, естеріңізде болса. Міне скидка установлена деп шықты. Кейбір кездерде скидканы жасайтын кезде сіздерден код подтверждение сұрайды, және де ол өзіңіздің осы кабинетіңізге VB партнеры приложенияға келеді. Соны басу арқылы сіздер ары қарай скидканы қоя аласыздар. Және де осы жерден кез келген товардың ценасын, цена до скидки, мысалы 2104 рубль, цена после скидки осындай. Например, мен новая цена до скидки деп қоюма болады. Мысалы 2300 рубль, және де мен скидканы бұл жерге 10% скидка қойған екенмін. До скидки бағаны өзгерсемін де, сол кезде менің до скидки бағам өзгереді, және де оған 10% скидка қосылатын болады. Міне, бағаны осы жерден жаңа бағаны қойсаңыздар болады. Міне, скидка успешно установлена, сіздерге осылай уже уведомление келетін болады. Міне, қараңыздар. Өте оңай скидканы қою осылай приложение арқылы жасай бересіздер. Жаңадан егерде товарды қойған болсаңыздар, 3-4 сағатта күту керек болады. Ол цена скидки приложениеға шыққанша, одан кейін барып скидканы қойсаңыздар болады.